Нұр Отан партиясы Павлодар облыстық филиалының жаңа төрағасы сайланды. Бұл орынға жақында ғана өңір басшысы болған Болат Бақауовтың кандидатурасы ұсынылып, депутаттар бірауыздан қолдады. Саяси ұйымның кезектен тыс конференциясында партияның бірінші орынбасары Асқар Мырзахметов қатысып, жаңа төрағаға нұрлы жол, бес институционалды реформа мен 100 нақты қадам ұлт жоспарын жүйелі жүзеге асыруды тапсырды. Реализация основных направлений. Ұлт жоспарында белгіленген басым бағыттары ел дамуының кепілі. Сан саланы қамтыған міндеттер ел экономикасын көтеріп қана қоймай, өскелең ұрпақты тәрбиелеу және ел тұрақтылығын сақтауға мүмкіндік береді.